Құрметті менің оқырмандарым, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздерге аудиокітап Жүсіп пайғамбардың ғибраты жайлы оқып беретін боламын. Егер ғибратты әңгімелерім ұнаған болса, арнама тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді өтінемін. Және де ғибратты әңгімелерді сіздер бірінші болып көре аласыздар. Жүсіп пайғамбар ғибраты. Құранда баяндалған Жүсіп пайғамбардың ғибраты ғұмырын оқығанда, оның қандай жағдайға тап болса да тура жолдан еш таймағанын, Алласымен әрдайым бірге болғанын байқаймыз. Юсуф сүресінің 5 жерінде Жүсіп пайғамбарға қатысты Алланы көріп тұрғандай жақсылық жасайтын ізгі жан екендігі айтылады. Жақып пайғамбардай әкенің ерекше мәпелеп өсірген баласы Жүсіп әуелі өз бауырларының қызғанышы салдарынан айдаладағы құдыққа тасталынады. Жолай аялдаған керуен құдықтың ішінде жападан жалғыз қалған жас бала Жүсіпті көріп өздерімен бірге ала кетеді. Бірақ оны Мысыр базарына апарып құл ретінде өте арзан бағаға сатып жібереді. Оны патшаның ықпалды бір уәзірі бір пайдасы тиер, немесе өзімізге бала етіп алармыз деген ниетпен сатып алады. Тағдырға қараңыз, кеше құл дәрежесіне түскен Жақыптың сүйікті ұлы енді міне уәзір сарайында, ішем дегені алдында, кием дегені үстінде. Бірақ сарайдың мұндай сән-салтанатын өмір сүріп тура жолдан тайдырып Алласын алыстатқан жоқ. Оған дәлел сұлулығына көзі тоймайтын сымбатты жігіт Жүсіптің уәзірдің әйелі оңашада төсек қатынасына шақырып, азғырғанда ол Құдайдан қорқамын деп ойнас жасаудан бас тартады. Айтқаны бола қоймаған әйелдің бұйырмаған бас тартсаң, зынданға тасталасың, қор боласың деген қатал шартына да мен үшін сіз ұсынған харам істен зынданға қамалғаным әлде қайда артық дейді. Сөйтіп ол зынданға тасталады. Жүсіптің сарайдағы сән-салтанатты өмірі әп-сәтте қараңғы қапасқа айналып шыға келеді. Бірақ та Жүсіпті зынданның ауыр өмірі өзгерте алған жоқ. Алламен байланысы күшеймесе әлсіремейді. Керісінше ол зынданда бірге жатқан жандарға құдіретті жаратушыны түсіндіреді. Ақыреттегі мәңгілік өмірін естеріне салып жақсылыққа шақырады. Қысқасы, ол зынданды медресеге айналдыра білді. Жанындағы серіктері Жүсіп пайғамбарға сен ізгілікке жаны құмар жақсы адамсың деп куәлік бергенін байқаймыз. Кейіннен Мысыр патшасы түсінде көрген 7 семіз сиыр, 7 арық сиырды жеп жатқан оқиғаны әуелі 7 жыл молшылық, сосын 7 жыл жұрт болады деп айтқан болатын. Сол себепті молшылық жылдары көбі астық жинап, одан кейінгі 7 жыл жұттан аман шығу керек деп жориды. Осы жағдайдан кейін Жүсіп пайғамбар толық ақталып бостандыққа шығады. Жай ғана шығып қоймай, патшаның қазынашысы болады. Елдегі ең ықпалды адамдардың біріне айналады. Сөйтіп, жұрт жылдары баяғыда өзін құдыққа тастаған бауырлары Жүсіптен көмек сұрап келеді. Олар оны танымаса да, Жүсіп оларды бірден танып, ағаларының қиянатын кешіреді. Ұзақ жылдар жырақ қалған қарт ата-анасын қасына алдырады. Осындай сәтте Жүсіп пайғамбардың жанында мұсылман күйінде алғайсың, һәм салихалы жандар қатарында қосқайсың деп жасаған дұғасы оның Алламен терең байланысы болғанын білдіреді. Осы хикаяда айтылғандай Жүсіп пайғамбарды айдаладағы қараңғы құдықта да, құл базарында да, молшылықта да, бірнеше жыл қараңғы зынданда да, кейінгі өміріндегі қолына тиген зор билікте өзгерте алған жоқ. Түзу жолдан шатасып атасқан жоқ. Қиыншылыққа күйзеліп, молшылыққа мастанбады. Билікпен бүлінбеді, атақпен алданбады. Ол нендей жағдайда да, қандай халде жүрсе де әрдайым Алласымен бірге болды. Қысқасы, Жүсіптің ғибратты ғұмыры өмірдің қалтарыс-бұлтарысына қарамастан ішкі құндылықпен өмір сүрудің, тура жолда тұрақты болуды, жарқын
үлгісі іспеттес.